Енді спорт ақпараты. Шымкентте еркін күрестен ел біріншілігі басталды. Спорттық сайысқа Қазақстанның әр аймағынан 16 команда келді. Дүбірлі дода 3 күнге созылады. Жарыстың барысын Нұрлан Әлімбаев айтады. Шымкент, жеңіл атлетика спорт кешені. Бүгін күндегі дейміз, халық көп. Еркін күрес спорт түрінен қыздар және ерлер арасында өтіп жатқан біріншілікке 280 спортшы қатысуда. 13 пен 15 жас аралығындағы жасөспірімдер 12 салмақ бойынша боз кілемде белдеседі. Мақсат мықтыларды іріктеу. Көздеген мақсатымыз команда құрама командасын іріктеу. Келер жылы өтетін Азия балалар Азия ойындарына команда іріктеп сапын дайындау, сон алдын ала осы іс шара өтіп отыр. Еркін күрес ептілікті қажет етеді. Күш қана емес, жігер, рух та керек. Дегенмен жасырықпай айтамыз. Еркін күрес спорт түрінен әлем чемпионаттарында жолымыз боларымыз. 40 жыл болды, алтын алған ешкім жоқ. Бүгін жас спортшылардың қимыл қозғалысын қырағы бақылаған мамандар алар асуымыз алда деп отыр. Мен ойым осы 10 жылдың көлемінен 5 жыл деп айтсам аз болады. 10 жылдың көлемінде бізде бір емес бірнеше әлем чемпионы болады деп ойдамын. Өйткені біздің кезімізде база болған жоқ. Қазір не көп база көп болды. Жаңа конфедерацияның арқасында. Соңғы арада бізде осы жақын арада 10 жылдың ішінде әлем чемпионы болады деп ойдамын. Боз кілемде бабы мен бағы қатар жанған жасөспірімдер Азия ойындарында Қазақстан намысын қорғайтын болады. Азия біріншілігі Ресейде 2016 жылы өтеді. Нұрлан Әлімбаев, Рулан Рүстемов, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.